26 сәуір күні облыста COVID-19 инфекциясынан жұқтырған тағы бір адам тіркелді деп хабарлайды өңірлік қоғамдық коммуникациялар орталығы. Ол осыған дейін вируспен ауруханаға жатқызылған 24 жастағы полиция қызметкерінің атасы. 71 жастағы зейнеткер Ақтауда тұрады, науқастармен байланыста болғандықтан провизорға жатқызылған. ПТФ диагностикалық зерттеу нәтижелері бойынша COVID-19 диагнозы нақтыланды. Ол тұратын подъезд 22 сәуірден бері жабық. Бүгінгі жағдай бойынша өңірде 27 науқас тіркелген. Ақтауда 16, Жаңаөзенде 4, Маңғыстау ауданында 4, Мұнайлы ауданында 3, жазылып шыққаны 5, қайтыс болған бір адам. Оның ішінде медицина қызметкері 1, полиция қызметкері 5, әскери қызметкер 2, зейнеткер 3 және жұмыссыздар 14 бала 2.